Таразда зейнетке шыққан жол полициясының ардагерлері жас мамандармен өз тәжірибелерімен бөлісті. Қос буын өкілдері бірге қала көшелеріне шығып жолдағы жағдайды бақылады. Барлығы бұл шараға 40-қа жуық полиция мен 20 шақты ардагер қатысты. Мақсат – жүгенсіз жүргізушілерді жөнге салып, әрі жол патрульдік полициясы қызметкерлерінің жұмысының сапасын арттыру. Ардагерлер кейінгі буын әріптестеріне азаматтармен әңгімелесу мәдениетін, жол оқиғалары кезіндегі іс-әрекеттер мен құқық бұзушылықтардың алдын алу бойынша білгендерін үйретті. Ең бірінші қатаң ұстайтыны олар өзі тәртіпті болу керек, мәдениетті болу керек. Екінші кәсіби маман болу керек. Көрдік, мысалы, машина тоқтаттық, 4 хаттама толтырылды. Бүгінгі өткен өмірдің өзі осылардың келешек өміріне Бұл жас қызметкерлерге үлкен сабақ болған сөзсіз, олар өз кәсіби деңгейлерін көтеруге мүмкіндік алды. Сондай-ақ, бұл шара жол сақшыларын заң шеңберінде әрекет ету, мемлекеттік қызметкерлер этикалық кодексі талаптарын қатаң ұстану және де бірінші кезекте заң бұзушылықтарды болдырмауға күш салуға үйретті деп ойлаймын.